Елбасы тапсырмасына сәйкес ауыл шаруашылығы саласындағы жерлерді түгендеу жұмыстары біздің облыста да кешенді түрде атқарылып жатыр деп айтуға болады. Осының нәтижесінде биылғы жылы жалпы егістіктің алқабы 786 мың гектарға жеткізіліп отыр. Ол өткен жылмен салыстырған кезде 44 мың гектарға артып отыр. Жалпы салыстырып айтатын болсақ, соңғы 3 жылда егістіктің алқабы 642 мың гектардан 786 мың гектарға жеткізіліп отыр. Яғни жылына орта есеппен сол 40-50 мың гектар жерге артып отыр. Серік Мәметұлы, сіз білесіз, облыстың енді егін шаруашылық саласының ерекшелігі ол суармалы жерлерге тікелей байланысты. Сондықтан да бірінші кезекте суармалы жерлердің мәселесін біз күн тәртібінен түсірген емеспіз. Жаңа айтылған түгендеудің жұмыстары осы салада да атқарылды. Осының нәтижесінде соңғы үш жылда 146 мың гектар суармалы жер іске қосылды. Яғни бүгінгі таңда сол кеңес дәуірінде болған суармалы жердің алқабы толығымен бүгінгі таңда біз пайдаланып іске қосылып отыр. Жаңа айтылған 44 мың гектардың ішінде 16 мың гектар жері суармалы жерлердің үлесінде. Енді егістікке келетін болсақ, күздік егістікті былтыр 139 мың гектар жерге еккенбіз. Сол ноябрь декабрь айларындағы ауа райының қолайсызына қарап кішкене бізде қобалжу болған, бірақ бүгінгі таңда сол 139 мың гектардың жағдайы жақсы деп айтуға болады. Көктемгі дала жұмыстары 488 мың гектар жерге межеленген. Оның 92% жер айдаудың 92% бүгінгі таңда атқарылды. Бұл жұмыстарды біз осы аптада толығымен аяқтайтын боламыз. Әртараптандыру бойынша министрдің докладында да айтылды. Әсіресе мынау мал шаруашылығын дамытуға байланысты, мал азығын көбейтуге байланысты бізде биыл ана мақтаның алқабын қысқартудың есебінен және басқа сол рынокқа байланысты дақылдардың алқабын қысқарту есебінен мал азығын дайындауға 40 мың гектар жерге егістіктің алқабын көбейтіп отырмыз. Озық технологияларды ендіруге байланысты тамшылатып суғару жайлы докладта айтылды. Жоспарымыз сол биыл 32 мың гектар жерге жеткізу, жылыжайды 150 гектарға көбейтіп 720 гектарға жеткізу, оған біз толық сендіміз. Оған қосымша мынау мақтаны терең қопсытып егіру, глубокое рыхление, оны да алғаш рет биыл міне сол 12 мың гектар жерге жоспарлап отырмыз. Ол енді өткен жылмен салыстырған кезде 10 мың гектар жерге артып отыр. Өйткені өткен жылы алғаш рет бастағанбыз, оған көзіміз жетті, сондықтан да міне оны көбейтіп отырмыз. Одан бөлек нолдық технологияны да сол 1000 гектар жерге пайдалануды жоспарлап отырмыз. Көктемгі дала жұмыстарын несиелендіруге 1 миллиард теңге қаржы бөлінді. Бұл өткен жылмен салыстырған кезде 640 миллион теңгеге артты. Жалпы егіншілік шаруашылығын субсидиялауға 8,7 миллиард теңге бөлініп, ол да өткен жылмен салыстырғанда 1,2 миллиард теңгеге артып отыр. Қорыта айтатын болсақ, құрметті Серік Мәметұлы, мынау үкіметтің тарапынан көрсетіліп жатқан үлкен кешенді қомақты қолдауға үкіметке, ауыл шаруашылығы министрлігіне, ауыл облысымыздың диқандарының атынан алғысымызды білдіргіміз келеді. Межеленген көрсеткіштердің бәрі толығымен орындалады деген бізде сеніміміз бар. Рахмет.